Облыс әкімі Қуанышбек Ысқақов құрылысы жаңадан салын жатқан қоқыс полигонының жұмысымен танысты. Жаңа нысан жоба бойынша қараша айының аяғында пайдалануға беріледі. Тілші бейне материалында толығырақ. Құрылысы жаңадан салын жатқан полигонның аумағы 20 гектарды құрайды. Жоба толықтай жүзеге асқан уақытта мұнда жылына 60 мың тонна қоқысты сұрыптауға мүмкіндік туады. Яғни пластикалық бұйымдар, қағаз қалдықтары, шыны заттар, тағысын тағы өзге де қоқыс қалдықтары әрқайсысы бөлек-бөлек жинақталады. Осыда ерекше айтатын бір жайт, елдің есін кетірген ескі полигонның жыры бір жола тәмәм болады. Шынында әлі күнге түйіні тарқамай тұрған полигондағы түтін мәселесі Тасбөгетпен Белкөл кентінің тұрғындарын әбігерге салып келеді. Жаңа полигон іске қосылғанда бұрынғы қоқыс алаңына толықтай рекультивация жасалады дейді мамандар. Ал жаңа нысанға қажетті инфрақұрылым мәселесі шешілген. Жолаушылар көлік саласы бойынша 112 миллион теңге облыстық бюджеттен бөлініп, қазір қаржысы берілді. Бүгінгі таңда 3,5 шақырым жол қазір құрылыстың 60% аяқталыпты. Бұл ретте қоқыс сұрыптау бөлігінің негізгі қаңқасы құрастырылған. Зауыттың қажетті жабдықтары да жеткізіліпті. Бүгінде құрылыс алаңында 60-ға жуық адам еңбек етсе, полигон іске қосылғанда 40 адам тұрақты жұмыспен қамтылмақ. Жобаның құны 1 миллиард 300 миллионнан астам. Жоба іске қосылған жағдайда жылына 60 мың тонна қалдық сұрыпталатын болады. Бұл полигон іске қосылғаннан қазіргі Белкөл кентіндегі үлкен өзекті мәселе болып жүрген кент тұрғындарына күнделікті тұрмыс тіршілігіне кері әсерін тигізіп жүрген қолданыстағы полигон, ескі полигон жабылатын болады. Бұған дейін енді Қызылорда облысында қалдықтардың небәрі 14% ғана өңделетін болса, бұл полигон іске сұрыптау кешені іске қосылғаннан кейін жылына 60 мың тонна қалдықтарға дейін сұрыптайтын боламыз. Полигонда сұрыпталған қоқыстарға сұраныс жоғары дейді мамандар. Сондықтан келешекте жаңа жобаның Қызылорданы қоқыссыз қалаға айналдыруда маңызы зор болмақ. Асқар Тәжиев, Ахан Алиев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.